Батыс Қазақстан облысында тұрғындар мұнай қалдықтарын өртейтін кешеннің бой көтеруіне қарсы. Себебі өндіріс орны қала іргесіндегі қатты қалдықтар төгілетін полигон аумағында салынбақ. Жылдар бойы қоқыс қалдықтарынан зәрзап болған халық тағы бір кешен салынса жағдайымыз мүлде қиындайды деп қорқады. Өңірдегі тілшіміз Ардақ Мұратқызының материалы. Тұрмыстық қатты қалдықтар полигоны қала іргесіне тиіп тұр. Небары 3 шақырым жерде орналасқан. Бұрын бастапқыда бұл полигон 25 жылға есептелген еді, бірақ оның пайдаланғанына 40 жылдан асып барады. Енді осы аумаққа мұнай қалдығын өртейтін кешен салынбақ. Кешеннің салынуына халық түбегейлі қарсы. Жылдар бойы күл қоқыстан зиян шеккен жұрт, елдің денсаулығын ойлап жатқан ешкім жоқ деп налайды. Күл қоқысты күні-түні өртейді. Сасық иіс, ащы түтін қолқаны қабады, балаларға обал. Есік терезені аша алмаймыз. Мұны жауып көшірудің орнына енді осы жерге өте қауіпті 4 дәрежелі полигон салайын деп жатыр. Мұнай қалдығын өртейтін кешеннің жобасы осыдан 2 ай бұрын экология департаментіне түскен. Зауытта жылына 40 мың тонна мұнай қалдығы өртелмек. Өндірістің қоршаған ортаға тигізер залалын экологтар да жоққа шығармайды. Полигондағы просто тұрмыстық қалдықтар жанғанның өзінде халық деген наразылық білдіріп, әртүрлі арыз шағымдар келіп түсіп жатыр. Ал енді мұнай қалдықтары өртеген кезде үлкен зиянын келтіреді қоршаған ортаға. Қазір кешен құрылысы жобаланған аумақта 60 мыңға жуық адам тұрады. Жоба қоғамдық тыңдаудан өтті. Халық пікірін депутаттар да қолдап отыр. Ал шулы мәселені қараған сарапшылық кеңес мемлекеттік экологиялық сараптаманың қорытындысын бұрыс деп мәлімдеді. Демек, экология департаменті жобаны жүзеге асыруға рұқсат бермеуі мүмкін. Ал батыс экоорталығы өкілдерімен тілдесу мүмкін болмады. Құжатта көрсетілген мекенжайлары жалған болып шықты. Ардақ Мұратқызы, Эльдар Аюпов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Батыс Қазақстан облысынан.